24 кезет арнасында сіздермен бірге толық мәлімет бағдарламасының бүгінгі шығарылымы армысыздар. Қытайдың солтүстік шығысындағы көмір разрездерінің бірінде болған өрттен 26 тау-кеніші қаза тауып, 150-ден астамы жарақат алды. Төтенше оқиға елдегі ең ірі көмір өндіруші Хэнгдакуал компаниясына тиесілі шартыда орын алды. Олар жедел түрде кәсіпорындарының барлығындағы жұмысты тоқтатып, еңбек жағдайының қауіпсіздігін тексеруге көшті. Оқиғаның себебі әзірге белгісіз, алайда жергілікті үкімет өртпен қайғылы оқиға орналардан аз ғана бұрын шахтаның маңында орналған кішігірім жер сілкінісінің арасындағы байланысты тексеруде. Бұл осы компанияның шахтасында болып отырған алғашқы қайғылы оқиға емес. Ал Қытай тау-кен өндірісіндегі жалпы жағдай көңіл көншітерлік емес. Әсіресе қауіпсіздік жағынан алғанда барлығы да өте нашар. Жыл сайын забойларда мыңдаған шахтерлер қаза табады. Апаттар тұрақты түрде болып тұрады. Ең адам шошырлық апаттар туралы толық мәліметте бүгін әңгімелейміз. Соңғы жылдары Қытайда көмір табу саласындағы қауіпсіздікке көп көңіл бөлінуде. Техника қауіпсіздік ережелерін өрескел бұзған ондаған кәсіпорын лицензияларынан айырылды. Ал адамдардың өлімі үшін шахталардың қожайындары мен меңгерушілерін жазалайтын болды. Бірақ табыс табу жолындағы жарыста қожайындары барлық жерден үнемдеуге тырысады. Осылайша оның салдары ауыр тиіп, адам өліміне алып келіп жатады. Осы индустрия тарихындағы ең үлкен апат дәл осы аспан асты елінде орын алды. 1942 жылдың 26 сәуірінде Бен Сиху шахтасындағы қысқа тұйықталудың нәтижесінде метан мен көмір шаңы жарылды. Бұл өте үлкен өртке ұласып кетті. Өртті сөндіру үшін ауа желдеткішін сөндіріп, шахталардың оқпандарын толығымен жауып тастады. Соның нәтижесінде забойға ауа кірмей қалды. Адамдардың көбісі жарылыстан қаза тапты, алайда одан аман қалған тау-кеншілер қамауда қалып, тұншығып өлді. Құрбан болғандардың жалпы саны 1549 адамға жетті. Шахтада алғаш рет орын алып, адамдардың жаппай өліміне алып келген апат 1909 жылдың 13 қарашасында орын алды. Америкалық Иллинойс штатындағы Черри шахтасында керосин шамнан өрт шығады. Бұл сіздерге қызық болып көрінуі мүмкін, бірақ оны желдеткішпен үрлеп өшіргілері келген. Осындай оғаш әрекеттің нәтижесінде өрт еселеніп өрши түсті. Осылайша 500-ге жуық тау-кенішінің жоғарыға шығатын жолын жауып тастады. Көмір қыртысының жануына байланысты өрт 2 күн қатарынан бой алдырмады. Оны шахтаның екі жағындағы оқпанында жауып тастау арқылы тоқтатылды. Бірақ соның салдарынан ауаны өртке ғана емес, сонымен қатар сондағы жұмысшыларға да жауып тастады. Ресми дерек бойынша тау-кенішілердің 259-ы өртеніп және түтіннен тұншығып қаза тапқан. Тағы бір жан түршігерлік қайғылы оқиға 1913 жылдың 14 қазанында Уэльстегі кен ошағында орын алды. Апат сенгенит жарылысы деген атауға ие болды. Оған себеп болған сигнал беретін электрлік қоңыраудан шыққан ұшқын. Жарылыс кезінде тірі қалған шахтерлер иіс газынан және ауаның жетіспеушілігінен тұншығып өлді. Апат 439 адамның өмірін жалмады. 20-шы ғасырдың екінші жартысында тау-кен индустриясындағы кәсіпорындарда қауіпсіздік техникасына көбірек көңіл бөле бастады. Бірақ еңбек қауіпсіздігіне өте қатты мән беретін ел Германияның өзінде сондағы көптеген кен ошақтарын жабуға алып келген қайғылы оқиға орын алған болатын. ГФР-дегі көмір табу саласы тарихындағы ең адам шошырлық апат 1962 жылдың 7 ақпанында болып өтті. Луизенталь шахтасындағы желдеткіш жүйесінің дұрыс жұмыс істемеуінен метан жарылды. 298 адам қаза тауып, 92-сі ауыр жарақат алған болатын. Үшінші мыңжылдық басталысымен көптеген елдерде көмірді адам өміріне қауіп төндірмейтін тәсілмен тапқанды жөн көрді. Бұл бағыт бойынша алдыңғы қатарда тұрған және бүкіл әлемге танымал қазақстандық тау-кен өнеркәсібі. Мысалы, Екібастұздағы Богатырь және Восточный разрездерінде шығару ашық тәсілмен жүргізіледі. Осылайша қауіпсіздіктің максималды деңгейі құрылған. Ал су тасқыны, өрт және жарылыстар бұл жерде тіпті де болмайды. Бірақ мұндай қауіпсіздік өкінішке қарай барлық жерде емес. Көршілес жатқан Ресейде кеніштердегі апаттар жиі болып тұрады. 2007 жылдың 19 наурызында Кемеров облысындағы Ульяновская шахтасында оқпанның дөңесі құлап, соның салдарынан көп көлемдегі метан шықты. Зақымданған сымнан шыққан ұшқыннан жарылыс орын алды. 110 адам қаза тапты. Ульяновская шахтасының бүкіл басшысы, сонымен қатар тексеруге келген ағылшын маманы жер астында қалды. Техникалық қауіпсіздік ең маңызды мәселе, бірақ өмірде барлығы бірдей адами факторға байланысты емес. Әзірге осы, естеріңізге сала кетейік, бағдарламамыздың барлық шығарылымдарын әлеуметтік желілердегі біздің аккаунттарымыздан тауып, сонда талқылай аласыздар. Кездескенше аман сау болыңыздар.